Қазақстан халқына қоры өңірлер үшін облыстық әкімдікте осы тақырыпта өткізілген кеңесте аталған қор құрылғалы атқарылған жұмыстар туралы баяндалды. Сонымен қатар өңірдегі өзекті мәселелерді шешуге бағытталған алдағы жоспар пысықталды. 2022 жылдың 11-ші қаңтарында мемлекет басшысының тапсырмасымен денсаулық сақтау, білім беру және әлеуметтік қолдау салаларындағы мәселелерді шешу үшін Қазақстан халқына қоры құрылған болатын. Бүгінгі күні еліміз бойынша әр өңірдің тұрғындары аталған қорға өтініш білдіріп, нәтижесін көре бастады. Біздің облысымызда да осындай бірқатар жаңағы салаларда жұмыстар атқарылып жатыр. Атап айтсақ, ауылдық жерлердегі тірек мектептердің әлеуетін дамыту бағытында облыс бойынша 4 ауылдық мектептің материалдық-техникалық базасын жаңартуға қаржы бөлініп отыр. Қор құрылғаннан бастап халықтан түрлі өтініштер қабылданды. Тұрғындарды қандай сұрақтар толғандырады? Бірінші кезекте шешімін күткен ең өзекті мәселелер қандай? Соның нәтижесі бойынша 4 сала таңдалды. Бүгінгі күні осы бағыттар бойынша нақты жұмыстар жүзеге асырылып жатыр. 42 программы. Қазіргі таңда әріптестермен бірлесе отырып, қор 42 жобаны жүзеге асыруда. Бекітілген жобаларға бөлінген қаражат 146,5 миллиард теңгені құрайды. Ел азаматтарына 49 миллиард теңгеден астам қаржыға қайырымдылық көмек көрсетілді. Ауыр дертке шалдыққан 324 отандасымызға қажетті дәрі-дәрмекке 24,9 миллиард теңге жұмсалды. 20 адам шетелде ем алды. Көшпелі медициналық кешен алуды да жүзеге асырып жатырмыз. Пилоттық жоба ретінде Алматы, Ақтөбе және Қызылорда облыстарында 3,12 миллиард теңгеге осындай кешендер алынған. Олар алыс ауылдардың тұрғындарына арналған. Алдағы уақытта өзге де өңірлерде бұл бағыттағы жұмыстар жалғаса бермек. Дәрігерлердің біліктіліктерін арттыруда жобада қарастырылған. Білім саласы да қоғамның назарында. Еліміз бойынша 17 тірек мектептер ашылса, 17 өңірде жалпы құны 2 миллиард теңге болатын 63 ауылдық білім ордалары жасақталынып жатыр. Біздің облыста да жүзеге асырылған жобалар бар. Ол үшін қордан 1,13 миллиард теңге бөлінген. Біздер 12 ауыл мектебі робототехникамен арқалай 250 миллионға жаңа Ақсай қаласы айтылып кетті. Оның ішінде STEM лабораториясы, заманауи пән кабинеттері, информатика, телестудия және осыған қоса номенклатурасы бұл жерде мұғалімдерді оқытып шығарады. Және сопровождение жасайды ары қарай. Осындай ары қарай биыл жыл аяғына дейін 3 мектебіміз жасақталуы басталып жатыр. Қазақстан халқына қоры елімізде орналған төтенше жағдай кезінде де тұрғындарға көмек қолын созды. Қайғылы қаңтар оқиғасында зардап шеккен 678 адамға 2,5 миллиард, Абай облысында өрт кезінде қаза тапқандарға 135,8 миллион теңге жәрдем берілді. Қордың көмегі Петропавл қаласы мен Қостанай облысына да берілді. Ал біздің облыстағы көктемгі су тасқынының зардабын жоюға 771 миллион теңге бағытталды. Кеңесте қор бекіткен салалар бойынша өзге де атқарылған жұмыстардың есебі тыңдалды. Облыстағы денсаулық сақтау, спорт, әлеуметтік қолдау және оңалту бағыттар бойынша сала мамандары баяндама жасады. Онда атқарылған жұмыстар, қор арқылы жүзеге асырылатын жобалар жайы сөз болды. Кеңесті қорытқан облыс әкімі өз ұсынысын айтты. Өте көп жобаларды біз ұсындық сізге. Ауданның жаңа әкімдерінің жобалары болар. Соған байланысты біз бір жол картасын жасасақ, жасалып жатқан жұмыстарға айтқан мәселеге қатысты біз енді сіздердің жаңа айтқан рекомендацияларыңыз бәрін ескереміз, өте дұрыс айттыңыз. Кейбір манағы денсаулық сақтау саласына қатысты, басқа да салаларға қатысты, оснащениеге қатысты кейбір мәселелерді, жаңа жобаларды біз әрине өзіміздің тарапымыздан алып тастайтын боламыз. Ақболат Мұсажабұлы, Талғат Мұратбаев, Таңшолпан Әмірханова, Ақжайық ақпарат.